естіп отырған көрермендерге сәлем. Бізбен бірген денсаулық әлеміне саяхаттауға дайынсыңдар ма? Айбарыс, бүгінгі бағдарламада қаяқ туралы айтсақ екен. Мүмкін сенде сұрақ бар шығар. Әрине бар, менде сұрақ өте көп. Адам ағзасында жүрек жалғыз, асқазан мен бауырда біреу, өкпе екеу. Бізде өкпеден басқа жұптасу жүретін ағза бар ма? Айбарыс, бұл сұрағың маған ұнап тұр. Олай болса, зертханаға барайық. Кеттік, Айбарыс. Айбарыс, кел алдымен ойланып, әрі ойнап алайық. Осы уақытқа дейін танысқан ағзаларды мына ойыншықтан құрастырып көрші. Мәссаған қанды күшті? Әкел, мен бастайын. Мына жүрек. Орна қояйын. Ол кеуде тұсының сол жағында орналасқан. Мына өкпе. Өкпе кеуде тұсында орналасқан жоба ағза. Мынау бауыр. Дұрыс, оны ағзаның орталық зертханасы дейді. Ал мынау асқазан. Иә, ол тамақты қорытып, барлық ағзамызға таратады. Жарайсың, Айбарыс. Жұптасып жүретін мүшелердің бірі бүйрек. Міне ала ғой. Бүйрек ол қайда орналасқан? Мәссаған бүйрек асбұршаққа ұқсайды екен. Тауып айттың. Мен орналастырайыншы. Бүйректің басты қызметі барлық зиянды заттарды сыртқа шығару. Оны қалай шығарады сонда? Бұл сұрақтың жауабын Жәрдем ағайдан сұрайық. Бүйрек 83% судан тұрады. Оның салмағы 120-250 грамм аралығында болады. Оң жақ бүйректің салмағы сол бүйрекке қарағанда сәл көбірек. Бір қызығы, бүйректің ішіндегі кішкентай қан тамырлардың ұзындығын қоссақ, 25 километр болады екен. Сол тамырлар арқылы бүйректен тәулігіне 1500-1700 литр қан сүзгіден өтетін көрінеді. Яғни, бүйректің ең негізгі қызметі қанды сүзгіден өткізу. Қан зиян заттарды бүйрекке әкеледі. Қанмен келген улы заттар, тұздар, артық су бүйректе бөгіліп сүзіледі. Сүзіліп тазарған қан жүрекке қарай көтеріледі. Ал керексіз заттардан бүйректе зәр түзіледі. Бүйрек тек зәрді синтездеп қана қоймай, қан қысымын тепе-теңдікте ұстайды. Жоғарыласа сүреді, төмен болса көтереді. Рахмет, Жәрдем ағай. Жаңа салмағы 120-дан 250 граммға дейін болады деп айтылады ғой. Сонда бүйрек кішкентай бола ма? Көлемі қандай болады? Ересек адамның бүйрегінің көлемі шамамен мына компьютер тышқанындай болады. Ал балалардікі жұдырығымен бірдей болады. Тәуінгі атағыда не жазылған? Қазір көрейін. Зәрді ұзақ уақыт ұстауға болмайды депті. Неге? Қуыққа зәр жиналғанда миымыз бізге дәртханаға бару керек деген белгі береді. Егер ұзақ шыдай берсек, ағзаға зәр тарап кетуі мүмкін. Ол өте қауіпті. Себебі зәр улы зат. Ал бүйректің жұмысын қалай жақсартамыз? Билеу, велосипед тебу. Бүйрек жұмысын жақсартады. Жазда жалаң аяқ жүрген пайдалы. Өйткені табанда бүйрекпен байланысты нүктелер бар. О, керемет. Айтпақшы, суды қалай ішкен дұрыс? Бүйрекке су өте қатты қажет. Оның көмегімен ағзаны улы заттардан тазартамыз. Бірақ суды бірден сіміріп ішуге болмайды. Суды аз-аздан және отырып, бірақ жиі ішкен дұрыс. Түсіндім, кішкентай дәрігер. Ал мынау макетте бүйректің үстінде тұрған не? Ол бүйрек үсті безі деп аталады. Оның қызметі қандай? Өзі кішкентай болғанымен оның да қызметі зор. Біздің иммунитетіміз мықты, көңіл күйіміз көтерілінкі. Бұл ұлына жауап береді, ас қорытуға көмектеседі. Сен өскенде расымен дәрігер болатын секілдісің. Қазір біз қызық ойын ойнайық. Ол үшін бізге асбұршақ керек. Енді бүйрекке ұқсайтын асбұршақпен көркемдейік. Асбұршақ бүйрекке ұқсайды, иә? Бүгінгі тақырып өте қызықты болды. Достарымызға да ұнады деп ойлаймын. Достар, осымен бізге берілген уақыт аяқталды.
келесі кездескенше. Сау!